Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Вечана Валима және бүгін бізде қонақта Арманның Дінмұхамед. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз, Дінмұхамед. Қош көрдік. Біз сұхбатымызды бастамас бұрын мен өзіңізден кішігірім ақпарат сұрап алсам деп едім. Сіздің мамандығыңыз қандай? Мен Абай атындағы Жамбыл гуманитарлық жоғары колледжінде актер өнері мамандығының 4-ші курс студентімін. Драма театрының актері мамандығы бойынша. Рахмет. Сөзіңіз аузыңызда. Енді драма театр актері мен кино актерінің айырмашылығы неде? Театр актері мен кино актерінің айырмашылығы енді театр актері олар әрдайым әскери дайындықта болады. Кез келген жағдайға олар дағдыланады. Кино актерларына қарағанда. Театр это искусство, кино это бизнес деп айтады. Енді мен кино актерларды ренжіткім келмейді әрине, бірақ театрдан, кинодан қарағанда театр актерлары олар дайынырақ болады. Көбірек жұмыс жасайды. Көбірек жұмыс жасайды әрине. Рахмет. Енді біз өзіміздің сұхбатымызды бастасақ, біздің бүгін талқылайтын тақырыбымыз ол кино әлемі. Енді біз өзіміз актер болғандықтан бұл сала бізге өте маңызды, әрі бұл сала жайлы тереңірек білген дұрыс деп ойлаймын. Әрине. Енді біздің бірінші сұрағымыз ол, жалпы қазіргі таңда жас ұрпақтардың қандай жанрдағы кинолар ұнатады деп ойлайсыз? Және де қандай жанрдағы киноларды дұрыс көргені дұрыс деп ойлайсыз? Енді жалпы қазақ киносын айтатын болсақ, біз әрдайым тарихи киноларды, тарихи тұлғалар туралы кино түсіруден біз озықпыз өз арамызда. Және ол Қыз жібектің өзін алатын болсақ, қазақ фильмінің өзінің басталғанынан бері алатын болсақ, тарихи киноларымыз өте көп. Ал қазіргі жастарға мен ойымша сәл азырақ түсірілетін жанрдағы кинолар қызық деп ойлаймын. Экшн жанрда, байевиктерде көру қызығырақ деп ойлаймын. Өзіме жеке сондай фэнтезиде түсірген кинолар қызығырақ деп ойлаймын. Олар расымен де қызығырақ, сол үшін оларды біз дамытуымыз керек. Қазақ киносы сол жанрларды дамыту керек. Дұрыс айтасыз. Өзіңіз байқағандай, қазір біздің де осы нарығымызда, Қазақстанда көп сондай кинолар түсірілуде. Сәлем Сошалдың кинолары жақсы. Күшті. Енді келесі сұраққа көшсек. Жалпы әлемдік кино саласындағы өзіңіздің ойыңызша орнын ойып тапқан үш киноны атаңыз және неліктен ол кинолар деп ойлайсыз? Енді бүкіл әлемдік киноиндустрияда орнын ойып тапқан дегенде үш деген саны аз әрине, олар одан көбірек. Бірақ ойланып қарайтын болсақ, менің ойымша ол біріншіден Троя. Екінші орында итальяндық режиссердің жұмысы «Идеальный незнакомцы» деген кино бар. Тек бір локацияда ғана өтеді, бүкіл кино, бір жарым сағаттық кино, бірақ локация столдың басында өтеді, бірақ соның өзі бір темпті, динамиканы ұстай біледі. Сонысы мен жақсы. Ал үшінші орында енді біз өз қазақ театры мен қазақ киносының туын желбіретіп жүргеннен кейін әрине Қыз жібекті атамасқа болмайды. Өзіміздің классикамыз ол Қыз жібек. Жақсы, рахмет, керемет жауап болды. Енді осы өзіңіздің жауабыңызға байланысты менде бір тағы да сұрақ туындап отыр. Өлмейтін классика, қазақ туындылар жайлы не айтасыз? Енді өзің айтып тұрсың ғой, өлмейтін классика деп. Классика ешқашан да өлмейді. Ал оның ішінде қазақ классикасы. Мысалға, ағылшынның классикасын алсақ, Шекспир. Шекспир қалай оны ойлап тапты, солай қағазға түсірді, жазды, сол дайын күйінде бізге әлі күнге келе жатыр. Ал қазақ классикасы ол ауыздан ауызға тарап, одан кейін оны Мүсірепов пен Мұқановтар оны қағазға түсіріп, ол ауыр жолдан өтті. Қыз жібектің өте көп негізі нұсқалары бар. Соның бәрін біріктіріп, бір пьеса қып жазып, ол өлмейді ешқашан. Ол халықтың арасында, халықтың аузында. Оның үстіне әр театр оны өзінше қылып спектакль қып қояды. Кинолар түсіріліп жатыр көп деген. Сондықтан классика ол мәңгіге ең жақсы жанр, ең үздік жанр болып қалады деп ойлаймын өзім. Жақсы, рахмет. Енді сіз осы Қыз жібекті көрген кездегі әсеріңіз қандай? Қандай әсер алдыңыз? Енді Қыз жібек ол классика ғой. Жалпы классиканы кинода көргенде де, немесе басқа классиканы сахнада көрген кезде де, әрине мен қуанамын өзім. Өйткені біз бір жеңіл-желпі дүниеге емес, классиканың ауырына қарамастан қызығы мен шыжығын бірдей ала жүріп, соны сахналап немесе киноға түсіру ол үлкен батылдық. Және сондай режиссерлардың табылып жатқаны,
Сол қыз жекпен төлегенде Бекежанның образдарын жасап жүрген актерлардың бары, ол әрине қуантады. Сондықтан мен үлкен үлкен бақытқа кенелем оны көрген кезде. Тек жасай берсін, тек қана дами берсін, түсіре берейік. Қазақ киносы мен қазақ театры мәңгі болсын айтып. Рахмет. Сіздің жауабыңыз мені қанағаттандырды. Бізге келгеніңізге үлкен рахмет. Үлкен алғысымызды айтамыз. Сіздермен болған. Рахмет. Я, сіздермен болған Мебетжан Валима және бізде қонақта болған Арманның ұлы Дінмұхамед. Ендеше сау болыңыздар.